Баттырыңыз сәлем достар, қалайсыңдар, сенің көрсет. Достар, бүгін ойнаймыз Free Fire болды. Достар, бүгін өте керемет бір түрлі қыз, бір түрлі видео болатын болды. Себебі біздерден бірінші тапқан қарумен топ 1 деген бар еді, достар. Ал осы видеода біздерден екінші тапқан қарумен топ 1 болатын болды. Я достар, короче, сондай бірінші тапқан қару деген мен енді бәрі түсінген шығар, уже дым қалмады почти тұратын. Енді екінші тапқан қарумен топ 1 кеттік. Ал достар, алыншы бір болсаңыздар, қолдап жазып басып кетейік. Кешірім сұраймын, алдында көп уақыт видео шықпай кеткен үшін. Алыншы бір канал қадамыз, короче, достар, кеттік. Рамен жоқ кетейік. Достар, канал сұрап каналына келеміз. Ой, үлгермей қалдым. Достар, я хочу кабрейдик ойнап жатырық, смс дәлеліне. Кеттік ал, не фабрикаға тиік. Кеттік ал, елден ерші фабрикаға тиік те қояйық. Кеттік ал, достар, сіздер болсаңыздар, құрметті жазып лайк басып, подписаться деген қызыл кнопканы басып кетейік. Достар, мен көріп тұрмын, мына жаққа что-то бір адам түсіп келе жатыр. Мейлі. За прикол ма? Это лучше не жаңа жыл әлі бітпеген сияқты еді ғой. Так, жаңа жылдық ойбай, енді проблема десей. Ну ладно. Пью, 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 пью. Екінші тапқан қарумен болғандықтан, достар, бұнымен енді бір оружие табамын, бір ботский оружие ма. Кеттік ал. Бәлә. Бұлай болмайды ғой. Болмайды. А, екінші тапқан қару ғой. Мә, просто, просто, ол просто. Ну ладно, сэр, ну ладно. Фабрикаға түсетін жағын жоқ, мына орта жақтарға түсе салсақ. Ну, бұл жерде, бұл жақтарда да адамдар негізі көп ойнайды. Қазір мен бұндан айырыламыз ба? Айырыламыз ба? Походу айтып шыға алған ба? Барып көрейік қасынан. Тоқап, бірінші папкаға тоқап, ұят болып қалмасын. Адам қайда мына жақта? Ей, достар. Мә, бекер қой қалды. Походу шатасты ау деймін. Артына келіп жүрсе, мен бірден кесім қыламыз. Бір үйт неғып ойланып жүрмін мен. Плазма. Қаяқтасың, балақай? Все, минус. Кездерсе достар. Екіншісін ұстап көреміз, а? Или не істесек болады? Достар, достар, негізі бұның алдында басқа видео шығу керек. Екінші тапқан қарумен ғой, иә, достар? Бопты, ал екінші тапқан қарумен болса, екінші достар, екінші тапқан қарумен топ 1 ғой. Так, жебаса, не мынау? Қалған саны жетісі. Заттар сәкет, бірақ мен бала бәрі бұларды алмаймыз. Я, достар, короче, бәрі бұларды ала алмайтынымыз бар. Так, достар, короче, қай жаққа баратынын білмеймін. Ну, бәсі қар жауып отыр әлі бірақ. Бірақ жаңа жылдың нені алып тастаған. Кетті, достар, ана маған түскен балақайды өлтірейік. Ол балақай қай жақта екен, балақай ғой. Ол, достар, біз үшін балақай. Да, достар, достар, короче, енді кеттік ал. Адам бар ма екен? Адам бар ма екен жайымды? Так. Айнаға қарап шашын тарайсың, бетіңді бояп, бекер уайымдайсың, сен маған өтіп жанайсың. Да, достар, короче, қай жаққа барамыз? Почти адам жоқ та ғой мына жақта. Мынаны достар атамыз, а? Все. Не мынау? Курама. Канахаға бару, Канахаға түсу керек. Аптека, аптека, братан, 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 бош, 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 братан, пожалуйста, анадан все. Кеша. Келуге дух жетпейді. Аптека, аптека бар ма, братан? Аптека, аптека дегенде бер жесей қалтаға. Сыр негізі почти екінші тапқан болса мынаны алуымыз керек. Мә, достар, негізі маған мынау қатты ұнамайды ше. Ну ладно. Еркек болған соң, достар, сөзде тұрып өмір сүру керек. Десең, мынаны отырайық, достар, кеттік қой. Пикқа мани. Пик пани, кеттік ал, достар, пик пани. Өліп қалмаса болды ғой. Кеттік ал. Пикқа қараса жөнелдік. Ой, ой, ой. Кеттік, достар, короче. Кеттік ал, достар, пикқа барайық. Парафонның біреудің тұрады екен. Достар, соңғы кездері неғып сендерде только Free Fire'дан ғана видео шығып кетіп жатқан жандар болатын болса, достар, бұған жауап себеп менде Майнкрафтта бір багтар ма бірдеңелер болып жатыр. Соны қазір мен кәдімгі Майнкрафт настройкаларын алып жөндеп жатырмын. Сондықтан, достар, менде пока что бір айдай, бір екі айдай только Free Fire, жоқ, бір екі ай емес, бір примерно бір 25 күндей Free Fire'дан ғана видео шығады. Майнкрафттан потом шықпаса. Енді ФФ видеоларымды қолдап кетейік, достар, пожалуйста, қолдап кетіңіздерші. Менде подписчик вообще көтерілмей жатыр соңғы кездері ше. Әрең көтерілген, максимум бір-ақ подписчик та. Бұрында аз көтерілген өзі 2 подписчик, көп көтерілген 6 подписчик еді. Енді давайте, достар, арнама жазып лайк басып, мен давай осы видеодан кейін, так 563 подписчикқа барсақ, я, достар, или 64 подписчикқа барып тұрсақ та мен қуанамын, достар, кеттік ам. Достар, менің арнамда видео шықпай кеткендерін видео шықпай кеткен үшін кешіріңіздер, достар, просто менде уақыт та жоқ. Шу Free Fire'да баг болып кетті, читерсің деп па. Мен, достар, Free Fire читер деп ойлап жатыр ма, бірдеңкесі бар. Так, чуть-чуть ауыстырасың. Так, достар, күтейік, күтейік. Финальный бой қалды, достар. Кабларды айыру керек біздерге ше. Аты үш пысып бара жатыр. Менің мотоциклім қайда? Мотоцикл. Достар, короче, осы мотоциклға отырып аламыз. Все. Неғып жүрмейді? Так, все, все, все. Мен ше, достар, мыналар уж пикті қырып тастаған секілді ше. Мен, достар, білемін. Примерно Бимасакилардан ма? Солай ойлап тұрмын. Бимасакилар ма? Бимасакиға кейбір адамдар түседі де, олар ұзақ өмір сүреді. Кеттік ал, достар, Бимасаки слипқа. Ломбарджини. Ломбаргамбар. Кеттік ал, достар. Кеттік. Мана ғой, достар. Кеттік. Ай. Кеттік ал, достар. Шыққанда адамдар бар шығар. Айттым ғой. Я знаю. Сол үшін ғана айтамын, достар, мен. Білмесем мен ақ айтамын мен. Достар, мен білмесем мен ақ айтамын. Шаг, достар, шаг естіліп отыр. Неге пинг-понг болып жүр? Почти айырдық. Ұтып қалуымыз мүмкін, достар. Ал ұттық. Жайым кингпіз ғой, достар, кеттік. Не мынау? Енді ауысып кетті, достар, мынау болмайды ғой. Ей, юнитпен ауысып кетті. Ну ладно, ничего. Мындай катуын ауыстырайықшы. Екімен ауыстыруға болады ғой. Негізі бізде екінші тапқан қар ғой. Бірінші тапқан қар болғанда катуын көмектескен ретінде. Чё-то енді Бимасакида адам жоқ. Қалған әлі мықты қалатын жерлер 7 адам ғой достар. Пока что мен есептемегенде 6 адам қалған болатын. Меніңше достар қай жерлерде. О, көрдім. Мә, достар тимей қалды дұрыстап. Ана раш етсек достар, анау бізді байқап айырып жіберуі мүмкін. Анау сәл-пәл ботты ма қалай? Қаяқтан? Ана жақта ғой, достар. Қана раш етіп барсақ ұтылып қалуымыз мүмкін, себебі мені көру. Достар кеттік, раш етеміз. 6 адам екен достар, как раз 2-ге 1 кеттік. Брачка. Мә, бекер сен кого отырсың менде? Неғып менде именно катун тиемін желание жоқ. Алдымызда достар біздерде бір адам екен. Катун секпін. Тисе бірақ. Мә, достар, пинг. Артында біреу ма? Уф, достар, все. Кеттік, ана раш етейік. Ана көр менің қасымда өттім қатты әлі бой. Анау достар меніңше бір жерде тұрып секілді қашып бара жатыр. Ана ілінбеші, братан, братан, пожалуйста, өлтірмеймін деп естімейді екен ғой. А то бірдеңе алдап айыратын еді да. Қайға кетті анау? О, братишка, ұйықташы. Не деген ұйқы сенікі деп қап. Достар, соңғы адамнан өліп қалғансың ғой. Прикинь, соңғы адамнан өліп қалғансың ғой. Соңында бір-ақ адам ғой, сол өліп қалғансың ғой. Соңғы адамнан өліп қалған. Ұят болды, ұят. Қарашы, бір-ақ адам ғой. Ё-моё, достар, мына ұтайын деп тұрмын, достар. Мә, достар, осылай тастадым болды. Нежен қалдым. Мына ұрттасы жігіт, 20-ға жеттім ба мен? 20-ға жеттім ба мен? Так, болып кеткенсің ғой, 26. Достар, онда видеоны аяқтайын. Достар, короче, бүгінгі видеоны осы арнама жазып лайк басып кетейік. Сен болған түрде, анша сау болыңыздар. Сіздерге қосып.